Армысыздар, қадірменді теледидар көрермендері, бүгін студия бағдарламасын назарларыңызға ұсынамыз. Бүгін біз хабарымыздың барысында мәдениет саласындағы атқарылып жатқан жұмыстар жайында әңгіме қозғайтын боламыз. Осы орайда Майра Шамсудинов атындағы ән өнер шығармашылығы музейінің басшысы Ерлан Рахымовты шақырған едік. Сәлеметсіз, студиямызға қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Жалпы Майра Шамсудинов атындағы өнер музейінің негізгі мақсаты, жалпы музей дегеніміз не? Осы сұрақ төңірегінде әңгіме қозғасақ. Музейдің негізгі мақсаты енді жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, Майра Шамсудинова атындағы ән өнер шығармашылық музейі. Сондықтан енді біздің енді аңғыды айтып жүрем, мен Майраның музейдің біз тек қана Майраның шығармашылығымен, сол кісінің ғана бір өнерімен шектеліп қалмаймыз. Ол кісінің замандастары бар, Жұмат Шанин, Әміре Қашаубай, Қажы Мұқан сияқты, Иса Байзақовтар бәрі иық тіресіп, өз заманында ол кісілердің барлығы осы алғашқы Есаймақ деген труппада дала театрын құрып, сонда бірге жұмыс істеген. Сол кісілердің өмірі мен шығармашылығы, содан кейін өзіміздің осы өлкемізден, өңірімізден шыққан өнер иелері, тарихи тұлғалар, танымал тұлғалар жайында, Майраның ізбасарлары жайында зерттеу жұмыстары. Соның нәтижесінде соны тақырыптық дәрістер, сол кісілер туралы жаңағы зерттеген жұмыстарымызды, соны жастарға, оқушыларға насихаттау, келген көрермендерге айту негізгі жұмыстарымыздың бірі осы. Ал жалпы музей деген нәрсе, бұл енді менің өзімнің ұғымымда ол бір киелі жер деп айтуға болады. Өйткені музей мешіттен кейінгі бір киелі жер деген ұғым бар. Ол рас. Өйткені біздің мәдениетімізге, тарихымызға үлкен үлес қосқан адамдар, олар жай адамдар емес, Алла Тағаланың бір ерекше сондай қабілет берген адамдары. Сол кісілердің артында қалған мұраларын жинақтап, сол бір жерде сақтап отырғаннан кейін, ол музейді киелі жер деп айтпасқа болмайды. Сондықтан біз осындай бір киелі жерде қызмет етіп, халыққа қызмет етіп жатқанымызға өзімізге бір соны мәртебе санаймыз. Бірақ енді музейдің жұмысы бір орында тұрмайды. Жалпы мынау көп кісілердің түсінігінде бар, музейде бір концерттік кештер, кездесу кештер, ұйымдастыру деген сияқты қалыптасып қалған. Ал жалпы негіз олай емес. Жалпы музейдің жұмысы ол елдің арасынан жинаған құнды дүниелерді зерттеу, ғылыми зерттеу орталығы. Соларды зерттеу, соларды бір нәтижесін мақала жазу, соның нәтижесінде соны көпке таныстыру. Бізде міне осындай дүниелер баршылық, осындай экспонаттар, құнды дүниелер жиналды, біздің қорымызға қосылып жатыр деп, негізгі бұның ішкі жұмысы өте көп музейдің. Сондықтан музей бұл мәдениетке, білімге, өнерге үлкен бір жаңалыққа келетін, соған бір жаңалық қосатын орталық деп есептеу керек. Жалпы және өзіңіз сөзіңіздің басында айта кеттіңіз ғой, экспозициялық. Жалпы осы Майра Шамсудинов атындағы, және өзіңіз айтпақшы, біреулер білер, біреулер білмер, біреулер барды, біреулер бармады деген экспозициялық залдардың қаншалықты ерекшеліктері қазір сізде? Қаншалықты құнды жәдігерлермен толықтырдыңыздар? Енді әр музейдің өзінің бір ерекшеліктері болады. Енді біздің музейдің ерекшелігі өнер адамдарының шығармаларының жаңағы сол кісілерге байланысты, дүниелерге байланысты экспозициялар. Енді ашылған экспозициялар, мысалы, мен өзім келгеннен бері осы жерде жаңағы Майра мен Затаевичтің кездесуіне жеке бір экспозицияларын алды, диорама ретінде. Одан кейін Қамар Қасымовқа жеке экспозиция ашылды. Шәкен Рақышев, біздің виртуоз әнші, композитор, қолөнер шебері, сол кісіге арналған бұрыш ашылды. Одан кейін Хафиза Абуғалиева Майраның мұрасын жалғастырушы ол кісі. Мына Алматыда Қазақ концертте көп жылдар қызмет еткен Бибігүл Төлегеновамен бірге жүріп, шетелдерді аралаған, көп тілдерде ән айтқан, бірақ Майраның әндерінің репертуарынан түсірмеген адам. Жүсіпбек Елебеков те, Ахмет Жұбановтар ол кісіге Майраны тікелей мұрагер деп ат қойған. Сол кісіге арналған бұрыш бар. Құдайберген Әлсейітовке арналған бұрыш, Темірболат Арғынбаев, Мәуи Әбікеев, өзіміздің бір жігіттер ансамблі, осындай осындай жаңадан ашылған экспозициялар өте көп бізде. Жалпы енді және өзіңіз айтып кеттіңіз де, мұражай нағыз
құнды жәдігерден мешіттен кейінгі бір киелі қасиетті жердің бірі. Жалпы қаншалықты құнды жәдігерлер мен музейлеріңіз толтырдыңыздар және де қандай іс-шаралармен осы Кереку жеңгірін жалпы алыс жақын аймақтарға танымалсыздар? Біз бірінші жаңағы танымалдықтан бастайық. Мынау Ресей жерінде, омбы жерінде көрмелер өткіздік. Шетел деп айтатынымыз енді сол енді қазіргі жақын шетел. Алыс жақын шетел. Иә, алыс жақын шетелдердің біреуі шетел болып кетті қазір. Одан кейін мынау бармаған жерімізді ғана айтайын, өйткені барған жерлеріміз өте көп. Бармаған жеріміз біздің көрмемен ол Ақтөбе, сосын Атырау. Басқа облыстардың барлығында болдық. Осы Майраның жаңағы жеке заттары, Майраға байланысты дүниелерді апарып, жалғыз Майра емес, енді өлке тарихымен барғанда, сонда Майраны тастамай ыңғайда бірге апарып жүрдік. Сонда бұл кім, біз бұл кісіні білмейді екенбіз деген адамдарды естіген жоқпыз. Енді біздің елде Қаныш Сәтбаев, Бұқар Жырау, мысалы көп деген адамдар шыққан ел ғой. Иса Байзақ, Түркешек, Шәкен Айманов, танымал тұлғалар шыққан жер. Бірақ көбінесе мен естіген Майраның елінен келдіңдер ме дейді, үлкен адамдар айтады. Енді Майра апайымыздың кезінде, заманында, осындай радио, телевидение жоқ кезде, ол кісі бүкіл Қазақ қаласына әйгілі болған адам ғой, Қазақтан шыққан жалғыз қыз бала өжеттілігімен, өзінің өнерімен, өзіне сол кездегі елді табындыра білген кісі. Осы жақтарға бардық. Құнды жәдігерлер, енді бізде жәдігерлердің бәрі құнды. Ерназар айтады ғой, тоғыз ұлдың бір түбі, ертөстігінің бір түбі деп сол айтпақшы. Енді бізде Майраның атындағы музей болғанмен, бірақ жәдігерлер өте көп. Мына бейбітшіліктер ансамблінің жәдігерлері, бұлар енді уақыт өткен сайын, күн өткен сайын, ай өткен сайын, жыл өткен сайын оның құны арта береді. Жаңағы Темірболат Арғынбаевтың домбырасы, өзінің ән салған домбырасы, сонау Қызылорда жақтан әйтеуір бізге жетті. Қаншалықты осы мысалға жаңа өзіңіз сөзіңізді аузыңызда мысалға жаңа өзі мен білетінім Майраның сіздерде гармонында бар. Жаңа өзіңіз айтып кеткен домбырасы да бар. Жалпы былай қарағанда әрине ол енді мұра болып қалады және өздеріңіздің жаңағы домбыра болмасын атасына арғы атасының несін үйде ұстағаннан гөрі музейге тапсыру қаншалықты қазіргі таңда халықтың сана сезімін түсінігін түсіндіру сіздер қалай іс шаралар жүргізесіз мысалы мынау енді домбыра үйде тұрғанда ешкім көрмейді осы отбасы ғана көреді деген сияқты егер сіздер бізге берсеңіздер біз оны нетеміз дегенде қаншалықты осы әлде болмасын әттеген ай деген бір сәттері бар ма мысалы осы жерде бір осындай бір киелі бір құнды жәдігерлер тұр әлде болса ол кісілердің бір несіне деген ондай жәдігерлер бар мен өзім көрдім өзім араладым, жүрдім, көрдім. Сон түсіндіру тілім жеткенше түсіндіріп бағаменді. Сіз қадірлеп ұстап отырғанмен ертең сіздің балаңыз үйленеді, келініңіз қандай болады? Иә, күйеу балаларыңыз әрі қарай қалай болады оның тағдыры? Күресінге шығарып тастап, сол күресінен алып кеткен жағдайлар да болды, экспонаттарда. Сондай кезінде бермей, кейін балалары, немерелері күресінге шығарып тастап, оны ескі зат білмейді жатқан кімге керегі бар деген сияқты. Бірақ мұражайға неге әкеп табыстамайды олар? Бір біздің қателесетін жеріміз осы жерде. Өйткені балаларымызды ертіп мұражайды апарып көрсетіп отырсақ кішкентай кезімізден, ол балалар біледі ертең әкесі шешесінен қалған, ата бабасынан қалған дүниені тапсыратын жер бар екен. Өмір бойы мұражайға барып көрмеген адам мұражайға тапсыру керек екенін де білмейді. Сөйтеді де олар күресінге шығарып тастай салады. Құнды жәдігер, бірақ оларға оның құны жоқ. Сондықтан оны мынау мұражайға тапсыру, тапсырмау дегенде негізі мұражайда тұрғаны жақсы. Ал үйде ол қазір сенің өзіңнің көзің тірі кезде ол құнды сенің үшін. Ертең сен өмірден кеткеннен кейін оның тағдырын қалай болатынын ешкім дөп басып айта алмайды. Көп біле бермейді дейсіз. Көп біле бермейді. Оны бар кезінде қадірлеп сол музейге тапсырып, музей актілеп, кәдімгідей акті жазып екі жаққа да солай алады. Сосын оны ертең ұрпақтарынан біреу шығады ғой. Сонда олар ана документ тауып, сол мұражайға барып өзінің ұрпақтарына көрсете алады. Міне біздің бабаларымыздың ұстаған заттары осы жерде тұр деп айта алады. Жалпы жаңағы
Майраның осы гармонын және өзің киген киімдерін қоян жәрмеңкесіне кен қаншалықты қиыншылықпен келді? Қаншалықты жұмыс жасадыңыз, жұмыс атқардыңыз? Ол кезде 2001 жылы ашылды ғой бұл музей, Майра музей. Ол кезде енді мен болған жоқпын музейде. Ол кездегі сол музейді құрған адамдар бізде әлде жұмыс істейді. Шолпан Қадырқызы, Гүлнар Баркенова бар, жас баяғыларымыз бар. Ол кісілердің айтуы бойынша енді көп өте қиын болған. Майраның мұраларын жинақтау жоқтың қасы, ешкім жинамаған, ешкім оны кезінде қадірлемеген. Оның үстіне әртүрлі өсек аяндар да айтылды. Сондықтан да шығар көбі оған жинақтауға бара алмады. Зерттеушілердің Базелхан ағамыз да осы көп деген Бәденхан ағамыз зерттеді, yeah. Ол кісі зерттеді. Ол кісінің зерттеуіне себеп болған нәрсе, мынау Алматыға ұлттық кітапханаға барғанда соның меңгеруші сұраған ғой ол кісіден. Америкадан келген делегациялар Майра туралы сұрады, біздің қолымызда ешқандай дерек жоқ. Қатты ұялдық, сіз білесіз бе дегенде Айтжан ағамыз айтады, мен де соған қатты ұялдым дейді, өйткені Майра туралы ештеңе білмейді екенмін деп. Содан кейін бастап ол кісі зерттеді сол Майраны. Ал енді біздің ауыз толтырып биылғы жылы айтатын өзіміздің іс-шараларымызды айтсақ, биылғы жыл бісміллә деп өздеріңіздің қолдауларыңызбен Әлқиса әдеби музыкалық телебағдарлама авторлық осы Майра музейінде түсірілді. Ол енді Қазақстанда мұражайларында ол бұрын соңды болмаған нәрсе. Одан кейін Садық Кәрімбаевтың 105 жылдығына арналған үлкен облыстық тұңғыш рет өткізілді ол. Алматыда да біздің осы жерде де өткен жоқ. Тұңғыш рет біздің өңірімізде Садық Кәрімбаевтың 300-ге тарта әні бар деп естідік. Сол әндерінен жақсы бір конкурс өткіздік. Одан кейін көп енді істеген шараларымыз, сосын бір жаңа бір жобамыз тағы да Майра музейінің ол музыкалық салон. Жаңа музыкалық салон болғанда бұл жай ғана бір музыкаға арналған емес, дәстүрлі әндердің ішінде де өзі бөлінеді ғой жанрларға. Жаңағы сосын басқа классикалық әуендер, жаңа опералық әуендер, хор, дуэт деген не, трио деген не, екі аспапты ойнау өз бөлек-бөлек. Жақында ғана болып кетті осы. Жақында ғана біз ең бірінші мына музыкалық колледжбен Әсел деген қарындасымызбен Серік Қасымханның қолдауымен біріншісін өткіздік. Бұл Ақан серінің 180 жылдығына арналған бір қазақы дәстүрде қазақы бір стильде өткізіп сол кішкене көрдік қалай болады екен бұл деген. Енді жалпы жаман емес, енді өзіміздің қарауымызша тағы да бір алып қосатын жерлер бар әлі шикілеу. Жалпы алдағы жоспарларыңыз? Алдағы жоспар, өзі қазір идеяңды айтуға, жоспарыңды айтуға қорқатын заман болды ғой. Бірақ алдағы жоспарлар бар, құдайға шүкір тағы да бір жобалар бар, іске асыратын бір 3-4 жоба бар. Құдай қаласа келер жылы 2024 жылы сол жобаларды қолға алып біраз жұмыстар істейміз бе деп отырмыз. Енді оны қазір балапанды күзде санайды дейді ғой. Ашқым келмейді. Қазір айта салып ертең болмай қалса, болмай қалады емес, енді алла қолдаса болады ғой, бірақ соны кезінде бірақ көрсек жақсы болады, дәмдірек болады деген ой ғой. Жалпы енді жаңағы құнды жәдігерлер жайында әңгіме осыған тоқталайықшы. Барсында жазғы уақыттарда зерттеулеу барысында да қаншалықты әлде болмаса жаңағы Майра апамыздың осындай тұстары деп кейбір нелерге әңгімелер бойынша, мысалға Майра апамыз мына осы Павлодар қаласында жерленді дейді, кейбіреулер мысалы басқа жақта деген сияқты қоянды жәрмеңкесі бар нелер бар ғой. Жалпы бұлар осы құнды жәдігерлерді жинау барысында сіздер ең басты неге сүйенесіздер? Мысалға осы ауылға барғанда, мысалы осы ауылдың бір несін естігеннен барып, мысалы осы ауылдың бір ауыз әдебиеті ғой енді қазіргі таңда көп дамыған нелерін есе қаншалықты, мысалға жаңа өзіңіз айтпақшы, ең бір музейдің басты мәселелерінің бірі бұл жерде мысалға бір театрландырып көріністер емес, құнды жәдігерлер, құнды нелерімізді іздестіріп ертеңгі күні келгенде жаңағы өзіңіз айтпақшы, Алматыда болғанда не де болмаса да мақтанышпен айта алатын, мысалы ол кісілерге білмейтін бір құнды не материал, мысалға Майра апамыздың осындай осындай Павлодар қаласында мысалы осындай жерде осындай салған әндері бар, бұрын естімеген, соның орындауында деген сияқты. Жалпы осындай құнды жәдігерлер жинау барысында да қаншалықты мысалға қиыншылықтар туындайды, немесе қаншалықты әлде болса әттеген ай дейтін сәттер мазалап жүр сізді басшы ретінде және өзіңіз зерттеуші ретінде? Біріншіден бұл айтып отырғаныңыз үлкен жобалар. Мысалы Майра апамыздың байланысты, Майраға байланысты
Директор Қызылорда жағында бар деп естідім. Мен құлағымыз түрік жүреді ғой. Қай жерде не бар деп кездескенде сұрап жүреміз. Одан кейін мына Талдықорғанда ол кісі Мамания мектебін салғанда, Маман әулеті. Сол жерде бір жыл қызмет атқарып, ән күйден сабақ берген. Сол жақта біраз директор бар. Сосын мына Семей қаласында ол кісі 3 жыл тұрған. Жаңа Назымбек деген жолдасы мен шешесін сол жақта жерленген. Өткенде Семейге барғанда сол телевизияға барып осылай сонда айтып кеттім мен. O kişi turalı, anasının ziyareti turalı, başka da bir direktör bulatmışsa kabırlasıların sıraymış deyip. Odan geyin bana Koyandı Jarmenkesi çağın özünüz aytıp otkan. Bayanavul öngürü, başka yerler, direktör var, onun barlığın ülken bir ekspedisiya kurup, oğan karajat gerek, oğan çağın men tek aytkan jok mu? Kabarımızın basında muzey degen ol meşitten geyin ekinşi kiyeli orındı. Sonduktan osunday kiyeli yerlerge, kiyeli dünyelerge, bul bizim tarihimiz koy. En birinci başlık jağınan koldau kerek. Onlar tüsünü kerek. Öner degen ne, mädeniyet degen ne. Erten, her adam özünün artında bir halkı ımıtpaytın dünyanın tastak kerek. İz kaldırı kerek. İz kaldırı kerek. O iz kaldırıudun birden bir jolu, men endi asırlap osın aytayın. Osında dünyaya jaksı köz qaraspen qarap, karajat bölünüp, sonu uyumdastıratın jigitter bar, kızlar bar, Kudayga şükür. Bir mayranın çürüp ötken izimen degen bir ülken ekspedisiya jasasa, men oylaymın köp dünyeler əli de tabılat mayranın. Endi əline gelik, mayranın əndleri kibir əndleri halqanı bölüp ketken. Kibir əndleri başka bir kompozitorga telinip ketken. Bizim əndlerimiz repressiyaga uşrap ketti ğoy əndlerimiz kezinde. Sonda mına kim aytadı? Манарбек Ержанов өлүлгүнчө жылап өткөн ғой. Маған үстімнен заказ беріп тұрып, балға деша күйеуің 85-те шалға дешаны айтқызды сол сөзді деп. Ол түпнұсқада болай емес ол. Ертең Ахан Сейдінің алдына не деп барам о дүниеге барғанда деп ол кісі өкініп өткен екен. Сол сияқты Майраның әндері, Бақша деген әндерін мысалы, Иса Байзақовтар еріккеннен жазған жоқ, сол әндерді аман алып қалу үшін текстін жазды ол кісі. Соны Гүлмира Сарина деген бір керемет әнші қарындасымыз бар Астана қаласында. Allah büyürtüp Kuday jazsa o kişi Mayra'nın ändlerini tırnaktap durup jinap başka telinip ketken ändlerin bärin çıkarıp son ändlerin bärin tavıp sonunda tüp nuskasını tavıp endi son ändlerinin bir jinak diskisi Halimurin Mayran diskisi yok çıkan ändlerinin jinagı sonu çıkaram degen ülken bir jumıs üstünde jür. Oğanda kişkene karajat kerek, oğanda kişkene koldap jiberimiz kerek, şamamız kelgenşe osunday bir jaksı dünya jaŋalıktar oyda bar. İşten iş kazandığı kaynayıp küresuge dermen jok deydi ğoy endi onun barlığı da jaŋandai koldau karajat degen sıyaktı dünyelerge kelip tireled. Aytsa atkaratın jumıstar köp isteytin mına bas isteytin jigitter kızlar barşılık sonların bärin toptastırıp jaksı dünya jasauga bolat negizi. Biz öŋür bay ğoy. Әрине, енді жалпы енді хабарымызды түйіне келе, алдағы жоспарлар деп бағана айтқанда сіз өзіңіз бір кішкене түйіндеп әрі қарай айтпай қойдыңыз. Жалпы негізгі осы музейдің әрі қарай көркеюіне, дамуына қаншалықты әлі де болсын атқаратын істер бар, және де әлі де болса қаншалықты мысалға мына қырынан әлі көрінген жоқ, мына қырынан әлі көрсетсем бе деген өзіңіздің енді жеке басыңызға келсек. Ондай ойлар көп сәке. Музейді былай көрсеткім де келеді, былай да көрсеткім келеді. Негізгі менің мақсатым жаңа бір сөз қозғайды ғой. Музейдің көрермен жасарту. Өйткені ол жастар болашақ біздің ата-аналар, болашақ біздің ұстаздар. Қазір сол жастарды үйретіп алсақ музейге, олар тағы да келетіндей болып тұру керек. Ертең ол баласын ертіп келеді. Ол немересін ертіп келеді. Солай ғой. Сондықтан жастарды қазір көбірек тарту мұражайға. Ана бір буыннан бір орта буын үзіліп қалмасын дейсіз. Үзіліп қалмай керек те, сол жастарды көбірек үйрету керек, жастарды көбірек тарту керек. Мен енді шамамның келгенінше бір қатып қалмай балаларға әсер ететіндей, көрермендерге тыңдағанда әсер етіп, ол кетіп қалғаннан кейін құрбысын не болмаса ата-анасын ертіп алып келеді кейбір балалар. Рас айтамын. Ата-анасын ертіп алып келетіндей бір әсер салып жіберу ғой. Ананың ішіне бір шок тастап жіберу балаға. Сол екпінмен барып бір келді ондай ата-аналар. Сіз мына баламыз сіздің экскурсияңызды тыңдапты, бізді алып келді болмайды деп. Ондайлар да болады. Негізгі мақсат сол ғой. Жақсы, рахмет. Бүгін студиямызға келіп осындай тұшымды сұраққа жауап бергеніңізге көптен көп рахмет. Құрметті көрермендер, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.